Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі жаналықтарымыздан көретіндеріңіз. Аймағымызға сапар мен мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің басшысы Алик Шпекбаев келді. Облыс әкімдігі өкілдерімен өткізілген жиында бүгінде енгізіліп жатқан сандық технологияның артықшылықтарын атап өтті. Бұқар Жырау Қалқаманұлына арналған ғылыми конференцияға елімізден және шетелден де ғалымдар келді. Сондай-ақ шараға Көмекей әулиенің ұрпағы мен билік өкілдері де қатысты. Қарағанды-Саран тас жолының бойында Volkswagen транспортер микроавтобусы мен жолаушылар автобусын соқтығысу салдарынан 3 адам көз жұмды. Оқиға 23 қараша күні сағат 15:00 шамасында орын алды. Аймағымызға сапармен мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің басшысы Алик Шпекбаев келді. Шпекбаев облыс әкімдігі өкілдерімен өткізілген жиында бүгінде енгізіліп жатқан сандық технологияның артықшылықтарын атап өтті. Сонымен қатар облыс әкімі де өңірде атқарылып жатқан істерді баяндап берді. Ведомство басшысы мемлекеттік қызметті жаңғырту жолдары және сыбайлас жемқорлықпен күрес жүргізу әдістері жайлы айтып берді. Жаңа жоба мемлекеттік қызмет сапасын жақсартуға, тұрмыстық жемқорлықты жоюға, азаматтар мен бизнес үшін бөгетсіз және жайлы шарттар құру мақсаты көзделген. Оған қоса мемлекеттік ашықтық пен мөлдірлікті қамтамасыз етуге және ауқымды қоғамдық бақылау жүргізуге бағытталған. Сонымен қатар агенттік төрағасы мемлекеттік қызметкерлердің еңбек ақысын өтеудегі жаңа бонустық жүйенің артықшылықтарын да атап өтті. Егерде таза жұмыс істелсе, қаржы үнемделсе, бір жылдың ішінде сыйақыда аласыздар, айлықтарыңызда көтеріледі. Женілдіктерді 4-12-ге дейін пайдалануға мүмкіндік туады. Мысалы, біздің департаменттің аппарат басшысы осындай мүмкіндіктердің арқасында 700 мың теңге жалақалады. Қарағандыда электрондық форматта көрсетілетін қызметтер түрлерін көбейту қажет. Өңірде электронды жүйемен 70% қамтылған және әлі де ұлғаяды. Тағы бір маңызды міндет азаматтық қоғам белсенділігі мен қоғамдық бақылауды дамыту болып табылады. Елімізде сыбайлас жемқорлықтан азат өңірлер жобасы басталып, ол жоба Астанада енгізілген. Енді жемқорлықпен күрестің астаналық үлгісі Қарағанды облысында да жалғаспақ. Сондай-ақ облыс әкімі мен агенттік төрағасы Сарыарқа адалдық алаңы жарғысына қол қойды. Жоба бұл саладағы қауіпті азайтады. Бізде сыбайлас жемқорлықпен күресте жобалық менеджмент механизмін қолданатын боламыз. Барлық қажетті мәселелерді бірлесіп шешеміз. Бұл сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясаттың негізгі бағыттарының бірі болады. Ең бастысы сананы жаңғырту басты міндет. Жоба бойынша тұрмыстық жемқорлықты жою, заңсыздықтың алдын алу керек. Азаматтарды мемлекеттік органдардың іс-әрекеттерін жақсартуға және сыбайлас жемқорлықпен күресті жақсартуға қатысты ұсыныстар күтіледі дейді Алик Шпекбаев. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бұқар Жырау Қалқаманұлына арналған ғылыми конференцияға елімізден және шетелден де ғалымдар келді. Сондай-ақ шараға Көмекей әулиенің ұрпағы мен билік өкілдері де қатысты. Ғалымдардың пікірінше Жыраудың мұрасы әлі де зерттеуді қажет етеді. Бұқар Жырау Абылай ханның кеңесшісі ғана емес, ел ішінде мәселелерді шешуге араласқан. Бұқар Жырау Ресейдің қол астына еніп бара жатқан елді көріп, болашақты болжаған жырлары қазіргі таңда да өзекті. Сонымен қатар Бұқар бабамыз Абылай ханның сырлас досы және кеңесшісі болғандықтан шығармалардың көпшілігі ханның айналасында өрбеген. Оған қоса Жырау даулы мәселені дипломатиялық тұрғыда шешіп, хан мен халық арасындағы бітімгершілікке жүрген. Біздің бабамыздың туысы ол қазақ елінің ұлттық энциклопедиясы. Ол жақтан психология жақтан, социология жақтан, политология жақтан, құқық және мемлекет саласын алғанда жақтан өте көп жазуға болады. Мен бойынша олар келешекте осы іске біздің асыратын біздің жас ғалымдар. Бұқар Жыраудың 350 жылдық мерейтойы аясында өңірде көптеген шаралар ұйымдастырылды. Жыраудың туған жерінде мереке тойланып, ас берілді. Бұқар Жырау оқулары бойынша жыршылар мен ақындардың арасында байқаулар, жастар арасында айтыс өткізілді. Әр жерде шағын мекемелерде түрлі деңгейде бабамызды ұлықтауға атсалысты. Аймақ басшысы барлық шараның жоғары деңгейде ұйымдастырылғанын айтып өтті. Бұқар Жырау Қалқаманұлына облыс көлемінде жүздеген мазмұнды шаралар осы мақсатта ұйымдастырылды.
Ғалымдар мен жергілікті билік өкілдерінің айтуынша, еліміздегі және шетелдік архивтерден жыраудың мұрасын іздестіру қажет. Бұл игі істі елбасының рухани жаңғыру кешенді бағдарламасы мен Ұлы даланың жеті қыраты мақаласы аясында атқаруға болады. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Атақты жырау мемлекет қайраткері Бұқар жырау Қалқаманұлының 350 жылдығына арналған шаралар өз жалғасын табуда. Шаһарымызда ұлы тұлға туралы деректі фильм мен сахналық қойылым дүйім жұртқа ұсынылды. Көмекей әулие атты тарихи туындыны алғашқылардың бірі болып облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев пен қоғам қайраткерлері, шығармашылық және ғылыми зиялы қауым өкілдері тамашалады. Өткен жұма күні Бұқар жырау туралы Көмекей әулие деректі көркен фильмі көрерменге жол тартты. Тарихи туынды Қарағанды облыс әкімдігінің қолдауымен Бұқар жырау Қалқаманұлының 350 жылдығына орайластырып түсірілген. Осы жылдың көктемінде басталған түсірілім Бұқар жырау Алатау аудандарында және Түркістан қаласында өтті. Одан бөлек Анрақай шайқасы Шет аудандағы Шоп ауылының маңындағы Құсмұрын тауының етегінде жалғасқан. Деректі көркен фильмнің негізіне белгілі тарихшы, тарих ғылымдарының докторы Жамбыр Артықбаевтың Бұқар жырау туралы ертектер жазылған кітабының негізін алынды. Съемка Шет ауданындағы Шоп ауылында және де Құсмұрын тауының бөктерінде, Бұқар жырау ауданындағы Бұқар бабамыздың кесенесінің басында, сосын Ұлытаудағы Арғанат тауының бөктерінде түсірілді. Деректі фильм ұлы жыраудың дүниеге келгеннен қаза болғанға дейінгі өмірін баяндайтын 10 эпизодтан құралған. Бұқар жырау рөлін халық әртісі Тілектес Мирамов, Әнет Баба рөлін Досжан Жанботаев, ал Әз Тәуке рөлін белгілі актер Қайрат Кемалов сомдаған. Өзге де тарихи тұлғаларды облыстық қазақ драма театрының актерлері мен Арман Фильмс кино мектебінің шәкірттері орындаған. Көмекей әулие тарихи картинасын Қарағанды облысының барлық қалалары мен аудандарында көрсету жоспарланып отыр. Қаншама қиямет қайым күндерді басынан кешсе де, тіптің түбінде жер ұйыққа жетеді екен. Сондай ақ Станиславский атындағы облыстық орыс драма театрында Бұқар жырауға арналған қойылымның премьерасы өтті. Спектакльде ғұлама ойшылдың өмірі жайлы баяндалады. Әсіресе Абылай хан мен Бұқар жыраудың қарым-қатынасы көрсетіледі. Сценарийді актер және драматург Кенеш Жұмабеков жазған. Театр халықтың алдында Бұқар жырау бабамыздың кәдімгі қалай кемеңгерлік болғанын, халықтың арасынан шыққан, халық үшін осындай үлкен мемлекет болу үшін тек қана бірліктің керегін, тіпті сол үшін Абылай менен ренжіскен, Абылайды сабына түсіріп халықпен бірге болуға шақырғандығын бәрін айттық. Осыдан бірнеше күн бұрын мемлекет басшысының ұлы даланың жеті қыраты мақаласы жарық көрген болатын. Онда елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ғұлама қайраткерлеріміздің өмірі мен шығармаларын белсенді түрде насихаттауға шақырды. Солардың ішінде Бұқар жырау бабамыз да бар. Ұлы ойшылды дәріпте осымен шектеліп қалмай, алдағы уақытта да өз жалғасын табар анық. Ажырқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды Саран тас жолының бойында Volkswagen транспортер микроавтобусы мен жолаушылар автобусын соқтығысу салдарынан 3 адам көз жұмды. Оқиға 23 қараша күні сағат 15:00 шамасында орын алды. Жол көлік оқиғасы орын алған уақытта автобуста 53 жолаушы, микроавтобуста 3 адам болған. Қарағанды Саран тас жолының бойындағы апатты оқиға Ақтас кентінен 1 шақырым қашықтық жерде болған. Алдын ала болжам бойынша 50 жастағы Volkswagen транспортер көлігінің жүргізушісі көлік тізгініне ие бола алмай, жолдың қарсы бетіне шығып кетіп, 56 жастағы Шахтинск қаласының тұрғыны басқарған Саран-Қарағанды бағытындағы автобуспен соқтығысқан. Соның салдарынан оқиға орнында микроавтобус жүргізушісі мен 37 жастағы жолаушысы қаза тапты. Ал зардап шеккен 4 адам ауруханаға жеткізіліп, 1 жолаушы ауруханада көз жұмды. Қалған 3 адам дәрігерлердің тексерісінен кейін үйлеріне жіберілген. Қазіргі уақытта жол көлік оқиғасына қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345 бабының 4-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Аталған жол көлік оқиғасы бойынша тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қорытындысы бойынша процессуалдық шешім қабылданатын болады. Үмітпен кіріп, сеніммен шығады. Қарағандыда құқық қорғау қызметтері орталығы сәтті жұмыс жасауда. Жыл басынан бері 1500 адам келіп үлгерген.
Бір терезе қағидасымен жұмыс істейтін бұл орталықта мекеме мамандары кәсіби құқықтық көмекті ақысыз көрсетеді. Мұнда тәжірибелі прокурорлар, адвокаттар, медиаторлар, нотариустар, мемлекеттік кіріс органдары мен әкімдік пробация қызметкерлері халықтың шағым арыздарына жауап береді. Тіпті жаңа жүйе бойынша азаматтарға психологиялық қолдау білдіретін мамандар да бар. Орталықтың негізгі міндеті шағымдарды жедел шешу, азаматтардың құқық қорғау және мемлекеттік органдарға деген сенімін арттыру, әкімшілік кедергілер мен бюрократияны жою. Негізгі орталықты мақсаты әрі қағидасы прокуратураны арнайы алаңда барлық мамандар мен азаматтарға кен ауқымда тегін құқықтық көмектер көрсету. Бұл жерде азаматтарға өзінің құқықтық салада туындаған сұрақтарын шешуді қамтамасыз етеміз. Бұл жерде тәжірибелі прокурорлар және медиаторлар, адвокаттар қызмет атқарады. Полиция қызметкерлері де жұмыс істейді. Бұл елбасының жүз нақты қадам ұлт жоспарын жүзеге асыру барысында қолға алынған бастама. Қарағанды қаласындағы құқық қорғау қызметі орталығы 3 қаңтарда ашылған болатын. Біздің орталық Можайского 13 ада орналасқан. Басына түскен тұрғындарды әуре сарсанға салмай жедел түрде құқықтық көмек көрсету. Орталықты ашудағы басты мақсат та осы. Әрі халықтың құқық қорғау органдарына деген сенімін ұлғайтуда бірінші кезекке қойылған. Қазіргі енді уақытта жиі келетін мәселе ол азаматтық құқық бойынша және де отбасылық құқық бойынша. Ал қылмыстық заңнама бойынша адамдардың келуі басқа саламен салыстырғанда төмен. Бұл медиацияның дамуына үлес артып тұрғанда ол мемлекет тарапынан аса көңілдің бөлінуі және де адамдардың өз уақыттарын тиімді пайдалану мақсатында сотқа жүгінбей осы медиация арқылы өздерінің сұрақтарын шешу болып табылады. Біздің облысымызда, Қарағанды облысында бұл мәселеге көп уақыт бөлінеді, көңіл бөлінеді. Әртүрлі орталықтар ашылып жатыр. Мен осындай орталықтар да бар. Құқық қорғау қызмет орталығы халыққа қызмет көрсету орталықтары қағидаты бойынша жұмыс істейді. Орталық мемлекеттің органдарын тиімділігін арттырудың маңызды құралы болып табылады. Осы күнге дейін прокурорлар 1000-нан астам азаматты қабылдаса, адвокаттар 383 адамға көмек көрсеткен, ал психологтарға 30 адам жүгінген көрінеді. Құқық қорғау қызмет орталығы жұмыс күндері 9-дан 6:30-ға дейін жұмыс істейді. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өңірімізге еліміздің облыстарынан келген 100-ден аса жас сарбаз әскер қатарына алынды. Олар отан алдындағы борыштарын орталық өңірлік қолбасшылығына қарасты. 52-де 859 әскери бөлімінде өтетін болады. Мұнда болашақ жауынгерлерді салтанатты түрде оркестрдің сүйемелдеуімен қарсы алды. Қазақстан Республикасы ұлттық ұланының орталық өңірлік қолбасшылығына қарасты 52-де 859 әскери бөлімі тағы 100 азаматпен толықты. Олар солтүстік Қазақстан, Қостанай облыстары және Астана қаласынан келді. Саналы түрде сарбаз атануға қадам басқандардың бірі Азат Сардаров. Ол Павлодардан келіп отыр. Жастайынан әскери өмірге қызығушылықпен қараған Азат азаматтық борышын абыроймен өтеп шығуға уәде етті. Әр елдің азаматы өз отанын қорғау ол міндет борышымыз деп санаймыз. Төтенше жағдайлар мамандығы бойынша оқу осы 2018 жылы бітірдім. Сол себепті осы мамандық бойынша әрі қарай уже жұмыс істегім келеді. Енді олар бір жыл ішінде әскери қызметке және берілген тапсырманы жедел түрде орындауға үйренеді. Сондай құтқарушы мен жауынгерлік қасиеттерді меңгеретін болады. Бір ай ішінде оларға бүкіл оқу жаттығу жауынгерлікке байланысты бүкіл жоспар бойынша сабақтар өткізіледі. И желтоқсанның аяғына қарай ант қабылдайды. Әскери қызметшілер ант қабылдағаннан кейін кіші мамандарды даярлау бағдарламасы бойынша жауынгерлік оқуға кіріседі. Жарты жылдан соң олар танық маманы, байланысшы, атқыш әскери мамандықтарын алады және толыққанды отан қорғаушылармен иық тіресе бір сапқа тұратын болады. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қаламызда дүниежүзілік жұқтырылған иммун тапшылығы синдромымен күрес күніне орай акция ұйымдастырылды. Шараға студенттер мен мектеп оқушылары қатысты. Акция аясында түсіндіру жұмысы жүргізіліп, салауатты өмір салтын ұстану жолдары насихатталды. Қаламызда ВИЧ инфекциясымен 5000-нан астам адам тіркелген. Халқаралық жетсқа қарсы күрес күні алғаш рет 1988 жылы 1-ші желтоқсанда аталып өтті. Жыл сайын өтетін бұл күн ВИЧ инфекциясы және жетс індетімен күресті күшейтуге негізделген. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше жер шарында бүгінге дейін 40 миллионнан астам адам осы ауруды жұқтырған. СПИДке шалдыққандардың 70% жас мөлшері 20-дан 50-ге дейінгі аралықты құрап отыр. Мамандар ВИЧ инфекциясы эпидемиясының қарқынын тежеудің жалғыз жолы белсенді алдын алу жұмыстарын жүргізу екендігін айтады. Қарағанды облысында 5000-нан астам жетіспен тіркелген адамдар бар. Біздің облысымызда оның ішінде әрине 70-ден астам пайызы осы жыныстық қатыс арқылы беріліп отыр. Өкінішке орай 80-ге жуық пайызы оның ішінде 15 жастан 49 жас аралығындағы біздің осы облысымыздың тұрғындары болып есептеледі. Шара барысында көрермендерге викториналық сұрақтар қойылып, ойын ойнатылды. Бүгінгі күні аймағымызда 50-ден астам жас өспірім ВИЧ инфекциясымен ауырады. Жиынға қатысқан мектеп оқушылары да ВИЧ инфекциясы туралы мәліметтер алды. Мұндай шаралардың өтуі халыққа тиімді, дейді номер 58-ші мектеп оқушысы. Жиынға жаңағы ВИЧ ауруына қарсы сақтан жолдары үйреніп жатырық. Мен келген себебім мұнда көптеген ақпараттар жинадым. Жаңағы баста сақтан жолдары ол жаңағы өзін гигиенаны сақтау, спортпен шұғылдану, енді көбінесе спортшпен шұғылдану деп ойлаймын. Бұндай шараларды көптеп өткізе берген дұрыс деп ойлаймын, ол халыққа да пайдасы бар, көптеген сақтан жолдарын үйренеді. Шара соңында салауатты өмір салты ВИЧ инфекциясын алдын алу фото байқауының қатысушыларына қосымша сұрақтар қойылып, сыйлықтармен марапаттады. Сондай ақ дәрігерлер ВИЧ инфекциясына тегін тексеріс жүргізді. ЖЭЦ әлемдік аумақта адам өлімінің себепкері ретінде 4-ші орын алады. Ал оның жұқпалы дерт екенін ескерсек, ертеңгі күні бүкіл адамзатқа қауіп болып төнері анық. Жұқтырылған иммун тапшылық синдромын алдын алу және күрес жөніндегі Қарағанды облыстық орталығы осы мәселені шешуде көптеген шаралар ұйымдастыруда. Шолпан Амантай, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Жандос Әбішев интернет пайдаланушылардың сұрақтарына жауап береді. Ашық диалог порталында 27-ші қараша 15:00-де Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Жандос Әбішевтің қатысуымен интернет конференция өтеді. Конференция тақырыбы Қарағанды облысының әлеуметтік саласын дамыту. Сұрақ қою үшін dialog.egov.kz порталына тіркелу қажет. Ашық диалог порталы Қазақстан Республикасы ашық үкіметінің бір компоненті және де мемлекеттік органдар мен қоғамның арасында тиімді кері байланыс орнатуға арналған алаң болып табылады. Ардақты ағайын, апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.